ассалаумағалейкум ардақты көрермен сізбен бізді жоқтан бар етіп ақыл сана берген алла тағалаға сансыз мақтаулар мен шүкіршіліктер болсын жер бетінде тіршілік еткен өзекті жанның бәрі өзінің бақытын іздейді ал сол бақыттың кілті жаратқан иеміздің разылығын алуда екенін мұсылман баласы жақсы біледі сол мақсатымызға әсіресе алланың пендесіне бұйырған бес парызды орындау арқылы жетеміз бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы да сол бес парыздың бірі зекет жөнінде болмақ студиямызда қонақта исламтанушы елбек тасболатұлы елеке арнамызға қош келдіңіз рахмет енді алғашқы сұрағымыз ә, ә, әдеттегідей сол зекет жөнінде болмақ жалпы зекет сөзінің шариғи және тілдік мағынасына тоқталып кетсеңіз аса ә, қамқор ерекше мейірімді алла тағаланың атымен бастаймыз зекет мына араб тілінде әз зәкә деген сөзден шығады екен әз деген сөздің бірнеше мағынасы бар ә, ол мағыналар біріншісі тазару деген мағынаны білдіреді иә yeah, тазару неге тазару өйткені адамның жаңадегі денесі кірлеген сияқылды, рухы да кірлейді сол сияқылды мал дүниесі де кірлейді екен мал дүниесі кірлеген кезде ә, сол зекет беру арқылы мал дүниесін тазартады екен мал дүниесі тазартады содан жаңғ ауру жұқпайды дегі ешқандай бір жаманшылыққа жолықпайды екінші бір мағынасы тілдік мағынасы өсу өну дегенді білдіреді өйткені мына жаңадегі зекет берді ма алла тағаланың уәдесі хақ пайғамбарымыздың айтқан ә, сөзі хақ ол не болады жаңадегі зекет берген мал дүние өсет, өнеді ә, бір ә, мысал ретінде айтып кетейік мына ж бір ағамыз өзіміз жамағат мешітке келіп намаз оқып сондай бір тағылым алып иә ілім алып жүрген адам шаруашылықпен айналысады ыыы сол шаруашылығында аға інілі жаңдегі мал асырайды екен жүз бас мал ыыы жаңадегі ағасы өзі жүз бас болса інісі жүз бас жң мал ұстайды содан алланың құдіреті дейді мен зекетті енді оқып үйренгеннен кейін ііы зекетін беріп жүрмін ғой дейді да сиырдың мысалы қара малдың сол кезде жылда менің жаңағде әртүрлі себеппен бір екі бұзау немесе сиыр егер не болатын болса дейді өліп арам өлетін болса дейді ал енді бауырымдікі жәң он бес одан көбейіп кетеді дейді ыыы шығынға шығып кетеді арам өледі содан енді көзім жетті дейді да шынымен жңд зекет ол малды бір жағынан өсіреді екен екінші жағынан тазартады екен Өзім жаңағде нақ көзім жетті дейді да болмаса екеуміздің шаруамыз бір жерде дейді екеуміздің шаруамыз бір жерде жәңдегі барлық ыыы ә, жасалынатын жем шөбі дәрісі бәрі бірдей дейді бірақ менің жаңағд арналған менің еншімдегі малдар жаңағдегі арам өлмейді де бірең сараң болмаса ал бауырымның жаңағдегі малдары ә, көп сол шығынға шығып кетеді дейді көбірек <uma -па -пес>? шығын болады дейсі көбірек шығын болады дейді сондықтан ә, бұл зекет дегеннің өзі алла тағаланың сондай даналығы мына не істейді атауында сол дәл мағынада айтылған яғни зекет бірінші тілдік мағынасы ә, тазару болса екіншісі өніп өсу болады енді шариғи мағынасы бұл шариғи мағанасы қысқа нұсқа айтылады шариғатта терминология дейміз ол анықтама қысқа нұсқа болғандықтан ә, белгілі адамдарға белгілі ә, дүниесінен белгілі мөлшерде белгілі адамдарға беру дейді яғни бұл ә, осылай ә, несі анықтамасы айтылғаннан кейін ары қарай бұл белгілі адам кім белгілі мөлшер кім белгілі мал кім сол жаңд бәрі yeah. бөлініп ыы ә, ашықтап айтылады ол сұрақтарға енді кейін тоқталамыз жеке жеке тоқталамыз ә, жаңа тазару дегенді айтып кеттіңіз осы тазару дегенді қарапайым ыыы ә, көрермен түсіне бермейді енді осы ә, жалпы зекет берудегі тазару деген ұғымды мысалы кеңірек ашып берсеңіз зекеттегі тазару ең бірінші бұл зекет алланың парызы иә yeah, бес парыздың бірі өзіңіз ә, атап өткендей бес барыздың бірі дегеніміз мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бар ғой ислам бес тірекке негізделді кәлима шаадамыз бар ә, жәңадеі сосын намазымыз бар оразамыз бар зекетіміз бар шамасымыз жетсе қажылық бар осы жгі бес парызбен алла тағала әр адамның несін жаңдегі ә, руханиятын өмірін ә, амандықта тазалықта сақтайды яғни мысалы пайғамбарымыз намаз жайында айтқан болса біреудің өзен иә үйінің алдында өзен болып жаңа өзенге, өзенге шомылатын болса ода кір қалмайды дейді ал енді бұл дененің рухи немесе руханияттың тазалығы десек ал енді мына жаңа мал дүниеміз бар біздің ыыы меншіктеріміз бар оның тазалығы қалай болады мына дінімізде түсінетініміз кез келген нәрсе жаңада кірленеді ол денен денең кірленген сияқылды, рухың кірленген сияқлты кез келген үйің кірленеді мысалы тазаламасаң сол сияқлтды мал дүниеміз де кірленеді екен ол қалай мысалы адамның тіл көзі бар иә пайғамбарымыз айтады үмбетімнің жаңдегі ыы ә, соңғы осы ақыр заманның үмбетінің көбісі жң көзден қайтыс болады дейді бұл көз ж тек қана ыыы ә, адамға ғана тимейді екен бұл көз үйге де тиеді екен бұл көз мал дүниеге тиеді жәңдег сосын ыыы ә, дәметі бар адамның туған туыстың жаңдегіы ә, көрші қоланың бұлардың дәметкені осы жаң бай маған бірнәрсе бере ме екенде ол дәмету орынды негізі жң деп айтпаймыз неге өйткені мына зекет бұл ә, шығарылатын мөлшері бұл байдың ақысы емес байдың меншігі емес ол менің меншігім менің дүнием десе ол үлкен қателікке түсті бұл біреудің ақысы жоқ жітіктің ақысы сондықтан мына ждегі оны тезірек құтылмаса ол жүрегі кірленеді яғни күнә болады күнәні жаңдегі арқалап жүрген адам пайғамбарымыз айтады ғой мына жаңдеі жүрек сондай бір тап таза нәрсе дейді күнә істеген сайын жңде бір қара нүкте түсе береді дейді қара нүкте түсе берген сайын құдай сақтасын күнә көбейіп не істейді жүрек қап қара болады дейді сондай қатайып кетеді иә сондай ә, жауыз адамдарды сондай бір тас жүрек адамдарды көрсең демек Ә, алладан қорықпайтын алладан алыс адамдар дінді біле бермейтін адамдар болып шығады да негізі құдай сақтасын ал енді ә, зекетін өтедік па демек жүрек қараймайды өйткені күнә түспейді екіншіден мына ә, жоқ жетіктің ә, мысалы ә, жетім жесірдің иә зекет ала алатын адамдардың ә, көмектессе сол кісілерге қарайласса жүрегі елжірейді өйткені пайғамбарымыз айтады ғой жаңағыдай жүрегім біреу қатайып кетті деген сияқылды сондай сөздер айтылған кезде ол ә, жақсылық жасау иә жетімнің басынан сипау деген нәрселерді үйреткен пайғамбарымыз мысалы бір мен он балам бар ешқайсысын сүймеймін деп жаңағы бетінен сүймеймін немесе басынан сүймеймін деген кезде пайғамбарымыз айтады сенің жүрегің қатайған болса мен не істейін дейді яғни ә, мұқтажға әлсіз жандарға көмектесу адамның жүрегін елжіретеді яғни жүректі таза ұстауға себепкер болады енді Ә, келесі бір тазалық демекші ә, бұл адам мысалы өмірде байқап жатамыз ә, байлар ыыы ә, зекетін бермегендіктен ба жаңдегі, бір тыныш жүре алмайды екен иә ә, сондай байлар барды естиміз жаңаде тыныш жүре алмайды бір өзі жүре алмайды қарапайым бір жайбарақат тек қана қасында жаңа нелер қорғаушылары бар Ә, сосын ұйықтағанда да тыныш ұйықтай алмайды екен дейді жүректе бір мазасыздық бар дейсіз жүректе мазасыздық бар соның бәрі осы жадегі ә, зекетпен тікелей байланысты нәрсе адал табумен байланысты және зекетпен байланысты сол зекетпен демек адам несейді, ә, не істейді малын тазартады өзінің жүрегін тазартады өміріне керекті болған тазалықты сол зекет арқылы қол жеткізеді бір сөзбен айтқан кезде бұл зекет беру бай мен кедейдің арасындағы бір сыйластықты нығайтады сыйластықты нығайтады құрметті нығайтады яғни ыыы ә, сол жаңағы ә, тіл көздің алдын алуға бір көмектеседі дейміз ғой енді иә yeah. тіл көздің ыыы ә, бір қызғаныштың алдын алуға көмек бір өзінің септігін тигізеді дейміз енді жаңа бір тазару туралы жаңа тағы да айттыңыз енді мысалы енді дүниелік пайдасын біз тыңдап отырмыз енді мысалы ақыреттегі мысалы тазару сол жаңа мал мүлкіміз ертең қияметте жаңағы есеп күні бар мысалы соған тигізетін ықпалы қандай мысалы пайғамбарымыздың енді хадистері көп мына хадистер аяттар көп мына зекеттің орындаушы адамдар мысалы білеміз мүмыннің сипаты жайында жңд минун сүресінде айтылады мүмынның э, фирдаусқа кіруге кіруге себепкер болатын сипаттарының бірі намазға бекем болуы жәңеде бос нәрседен аулақ болуы әуретін сақтауы жайынды ұятты жерін сақтауы мысалы аманатқа берік болуы сосын зекетін беруі және намазды уақытылы хұшықпен ықыластылықпен орындау осы алты сипат екен кімде алты сипат бар ол фердаус жәннатына кіреді екен да сондай жоғары деңгейдегі момын қатарына болады екен дінімізде момын мұсылман деген ұғым бар мұсылман ол иман келтірдің ба кәлима шада айттың ба сен намаз оқымасаң да басқа парызды орындамасаң да мұсылмансың мойындасаң ал енді ә, оның орындауы жәңеде осы алты сипатпен адам парызды орындаумен орындау қоса алты сипатын бойында болса ол момын болады екен момын осы жәннатты фирдаус жәннатының кіретін адам фирдаус жәннаты білеміз жәннаттың ең жоғарысы оның төбесі арш болады иә алла тағаланың аршысы сосын ең жоғары дәреже болып есептелінеді 100 дәреже болса жәннатта сол жүз дәреженің ең жоғарысы пайғамбарымызбен былайша айтқанда көрші болатын дәреже сол дәрежеге жету осы жаңағы ішіндегі шарттардың бірі зекетін беру дейді зекетін беру пайғамбарымыз салсам және бір өте бір сүйінші сөздерінің бірі алла тала адамға осы дүниеде исламнан бір үлес берді ме үлессіз адам сияқлты болмайды дейді яғни үлес қандай десе намазың оразаң зекетің дейді көп орында орындалатын енді міндетті болатын нәрселер ғой көбінесе намазың оразаң зекетің осы жаңағдегі намаз ораза зекетті орындап жүрген адамға алла -тала, бұл дүниеде қамқорлық етеді екен дейді ал енді бұл дүниеде қамқорлық еткен адамға алла тағала қияметте біреудің қамқорлығын тастап қоймайды оларды дейді өзі қамқорлықты не істейді екен жалғастырады екен сондықтан мына жайындегі ә, имандылықтың белгісі және ә, алла -тала, жақсылық қалаған адамның белгісі осы дүние ақыреттің пайдасына кенелуі осы жаңағыдегі зекетті орындау арқылы болады екен сондықтан ыыы ә, мына дінімізде айтып отырсақ ең жоғары сол деңгей иә осы фирдауыс жәннат одан кейінгі нәрсе зекетін беріп қияметтің үлкен қиыншылығынан ауыртпашылығынан нестейді істейді ә, аманда болады мысалы ә, пайғамбарымыз айтады кім өзінің зекетін бермейтін болса дейді иә зекетін бермейтін болса онда мал дүниесі қияметте елу жыл жалғасатын қияметте әлі есеп қисап болып одан кейін елу мың жылдан кейін ары қарай жәннат тозақа кетеді елу мың жылдың өзінде дейді есепке дейін не істейді мал дүниесі былайша айтқанда өте улы жылан болып мойнына оралады дейді аузынан не істейді шағады дейді елу мың жыл шағады екен неге ол зекетін бермеді елу мың жыл шағады және пайғамбарымыздың бір хадисі бар мысалы мал дүниесін жаңд зекетін төрт түлік малдан беру керек болған адам бермесе төрт түлік малы сол елу мың жыл дейді енді елу мың жылды жәңе бір ескертіп кетейік іыы ә, ол алланың құзырындағы иә біздің есептегі мың жыл алланың құзырындағы бір күн дейді қараңыздар елу мыңды мыңға көбейтеміз қанша уақыт ол мұсылман үшін қияметте соншалықты азаптан құтылады егер зекетін беретін болса иә миллион жыл болып кете ма оны ж алла тағалаға уақыттың қатысы болмағандықтан yeah. ол жаңдегі алла тағала ешнәрсе емес бірақ пенде қиналады зекетін бермегенне пенде қиналады сол төрт түлік малын бермеген адам болса мысалы не істейді төрт түлік малы сол елу мың жыл бойы иә жаңағдегі мыңға көбейтсек елу миллион дейміз ба бес миллион жыл бойы не істейді ә, жәңдегі сол зекет өзінің иесін тұяғымен таптайды екен және ол мал дүние ж үлкейтіледі дейді қияметте не үшін азап көбею үшін ана мыжығанда жаңағде тұяғы бар тұяғымен мыжиды жаңғдеі мүйізі бар мүйізбен сүзеді сонымен елу мың жыл жалғасады құдай сақтасын соның және бір мысалы алтын күміс ақшалай зекет беру керек болған адам бермеді ол кезде не істейді десе ол кезде қиямет күні құдай сақтасын сол елу мың жыл қайталана береді не істейді сол алтын күмісі құйылып таңба болып жаңағде құйрығына маңдайына басылады дейді жалғаса береді ол бір ақ рет басып қоймайды жалғаса береді жалғаса береді ал енді құдай сақтасын зекет парызды орындамағаннан кейін ол жәңдегі мына дінімізде нд қағида бар намаз бен зекет егіз жүреді намаз бен зекет егіз жүреді оны арасын ажыратуға болмайды а, сол үлкен парыздардың бірі зекет көпшіліктің ақысы бар біреудің ақысын жеу ол адам кешпейінше алла кешпейді оны сондай үлкен күнәға себепкер болады да содан не істейді зекетін бермей жүрген адам былайша айтқанда сұрақтан дұрыс өте алмай қалады көбінесе негізі не енді құранда да бекер не істемейді ғой келмейді ғой мысалы қаншама аяттар бар мысалы Ө, намаз оқыңдар және зекет беріңдер деп келеді ғой енді соға. мысалы Ө, енді Ө, сол бес парыздың бірі болған зекет мысалы беру Ө, зекетті беру кімдерге міндетті және ол кімдерге берілу керек мысалы Үхым. зекеттің ә, міндеті ең бірінші шарты, алғы шарты мұсылман болу иә yeah? сосын ә, балиғатқа толу дейді Ө, сосын ә, жаңағы ақыл есі дұрыс болу енді зекетке арнайы шарттар ол ә, нысап мөлшеріне ие болу асли қажетінен бөлек үйі бар міні жаңаыд қолданыстағы болмасын болсын жаңғд немесе қосымша үй болсын ол есептелінбейді көлігі бар оларды да есептелінбейді асли қажетке жатқандықтан сосын үйінің жиһаздары өзінің қолданып жүрген үйінің жиһаздары құрал жұмысына керек болған құрал саймандар оларды шығарып тастаған кезде одан бөлек ол ақшалай болсын оборотта болсын товар оборотта жәңеғдегі алтын күмістей болсын төрт малдай болсын жаңадегі әр сол мал дүниесінің өзінің белгілі нысабы бар сол нысабына ие болған адам ә, зекетті шығару керек болады ә, зекетті шығару керек болады ә, және кімге шығарады ыіі ол мәселеден бұрын енді нысап мәселесін айтып кетейік ә, нысап мәселесі демек бірінші алтын күміс немесе товар ә, оборот ақшалай заттай ә, сауда заттарын айтатын болсақ алтын күмісте алтында 85 бес грамм алтынның құнына ие болған адам немесе алтынның өзіне ие болған адам ал күмістен 595 жүз деп жатады немесе 750 деп жатады мүмкін енді қазір ә, күмістің жеті ә, енді күміс арзан ғой қазір сондықтан күміс арзан болғандықтан бұрынғы есепке сәйкес келмейді сондықтан ғалымдарымыз қазіргі есепте алтынның мөлшері міндеттеп жатыр 85 грамм алтынға ие болған адам құнына ие болған адам нысап есі болады 85 грамм алтын қазіргі бүгінгі есеппен ә, мына 585 проба дейміз ғой 585 пробамен 1 миллион төрт жүз теңге болады екен қай бір адамның асли қажетінен қарызынан бөлек 1 миллион төрт ақшалай немесе болады, немесе заттай артық дүниесі болса зекет берілетіндей иә онда не болады ол ә, нысап иесіне айналады да сол нысап иесіне айналғаннан кейін бір жыл өткеннен кейін қолына нысап тигеннен кейін бір жыл өткеннен кейін сол бар ақшасынан көбеюі мүмкін мысалы немесе азаюы мүмкін екі миллионға көбеюі мүмкін үш миллионға көбеюі мүмкін бар ақшасынан екі жарым процентін шығарады қырықтан бірін шығарады өте негізі аз десек те болады ғым, бір жылдың ішінде ол жаңағы мөлшерден төмендемеу керек қой сонда жоқ бір ә, жылдың ішіндегі нәрсе бізге маңыз емес екен жылдың басы яғни ә, нысапқа ие болған уақытта сол дәл бір жыл өтуі және жыл өтуі дегенде бұл ыыы хижри жыл дейміз мысалы бір адамға рамазанда қолына нысап тиген болса иә мөлшеріне ие болған болса келесі рамазанда шығару керек болады біздің мына жаңадегі жылдық григориян несімен не емес мысалы январь десе январь өйткені мына бізде мына шариғи немесе хижри жыл санағы он күнге аз болады біздің грегорян ә, несінен ә, күнтізбесінен сондықтаны ә, мысалы январьдың басында иә қолына нысап келген болса онда не істейді келесі жыл декабрьдің жиырмасына шығару керек болады да. ондай он күн шегіріп отырады ә, сосын осы бір жылдың арасындағы не болғаны ә, есепке алынбайды яғни мысалы жарты жыл өткен кезде мүлдем нөлге түсіп қалуы мүмкін ақшасы одан кейін алла нәсіп етіп қайтдан жаңағыда ақшасы көбейіп ыыы осы шығаратын уақытта он миллион болып кетуі мүмкін сондықтан шығаратын уақытты ғана есепке аламыз шығаратын уақытта қолында жүз мың ғана болып қалуы мүмкін немесе он миллион болуы мүмкін бір миллион төрт жүз мысалы нысап болса одан аз немесе көп болуы мүмкін қолындағы бар ақшадан шығарады бірақ мына жерде айырмашылығы ә, егер нысаптан аз болып қалса шығаратын уақытта иә бір миллион төрт жүз отыз бір мыңға жетпей қалса онда не істейді келесі жылға учетчик жүрмейді жалғаспайды яғни келесі жылға не істемейді ә, зекетін шығару міндет болмайды егер сол шығаратын кезде ә, нысап мөлшеріне жетпей қалса сол жылғы барынан шығарады бірақ келесі жылға несі есебі жалғаспайды есебі жалғасу үшін яғни әр жылы шығару үшін нысап мөлшері сақталып тұру керек екен ә, сосын жылдың ортасындағы ә, азайып көбеюі есепке алынбайды тек қана жылдың басы және жылдың аяғы сол ғана не істелінеді есепке алынады ыыы ә, енді нысап мөлшерін айттық демек кейбіреулер ойлайды мына товар товаробороттың пайдасынан ғана ііі ә, жаңадеі не істеу керек деп мысалы біреудің 40 миллиондық товар обороты бар магазині бар басқасы бар Солда пайданы жаң мысалы бір миллион пайда көреді онда сол бір миллион пайда зекеттің нысабына жетпейді сондықтан шығармау керек па деген ыы ә, шығармайды деген сияқылды yeah. сөздер жүреді жоқ ә, товар обороттың бәрінен шығарады пайдадан деген сөз жоқ дінімізде қырық миллион обороты болса бір миллион пайда түсті ме онда қырық бір миллионнан не істейді сол шығаратын уақытта не істейді мысалы зекетін шығарады енді бұл алтын күмістің несі товар обороттың ақшалай заттай нысабы енді келесі мәселе бұл төрт түлік малдың нысабы бар одан кейін егістіктің нысабы бар төрт түлік малдың нысабы мысалы қойдың нысабы қырық қойға дейін қырық қойға жетпейінше нысап иесі болып табылмайды қырық қойға жетті ма онда келесі жылы қырық қой сақталынып тұрса не істейді ә, жаңағдегі қырық қойдан бір қой береді сосын ә, егер қырық қойдан көп мысалы жүз жиырма қойы болса бір қой бере тұрады да бірақ жүз жиырма бірге толса екі қой береді иә сосын екі қойға дейін екі қой беріп келеді де екі жүз бірге жеткен кезде үш қой береді сосын төрт жүзден бастап әр жүз қойға бір қой береді яғни төрт жүз қойға төрт қой шығарады бес жүз қойға бес қой шығарады солай кете береді мың қойға он қой шығарады әр жыл сайын енді мынандай бір сауал ә, туындап отыр ә, мысалы жаңағы кәсіпкерлер жаңа қырық миллион айналымында ә, тауар айналымында қырық миллион мысалы несі бар ә, теңге қаржысы бар жүрген мысалы қарыз алса немесе жаңағы оның жаңағы несі болса ә, алған несиесі болса оған ә, бере бер, бер ала ма ол енді қарыз мәселесінде дұрыс айтып кеттіңіз қарыз мәселесі қарызды шығарып тастаймыз дедік қарызды шығарып тастаймыз қарыздан артқан мөлшер нисап мөлшері болса ә, сол қарыздан артқан мөлшерді шығара береді кейбір енді ғалымдарымыз мынандай нәрсе айтады ә, мысалы исламский банктен дейік дұрыс ә, жолмен мысалы несие алды шариғатқа сай несие алды сол несиесін енді бөліп төлеу керек қой мысалы он жылға бөліп алды бөлі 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 бөлі. ақша сол бөліп төлеуге алған кезде сол қайтеміз сол он жылға шығаратын бәрін шығарып тастаймыз ба деген кезде сондай бір ә, пәтуа айтылған екен биылғы төлейтініңді шығарып тастайсың дейді яғни жылда қарызынан бір миллион төлеу керек болса сол бір миллион шығарып тастайсың қалғанынан зекетіңді беріп отырасың дейді қалғанынан зекетіңді де беріп отырасың егер нысап мөлшеріне жетіп жатса ірі қараның зекеті ыы отыз ірі қараға жетпейінше жаңдегі зекет берілмейді отыз ірі қараға жетпейінше ол отыз тек іріден болу керек па не дейді жаңа жасы үлкеннен болу керек па бұзауынан болса болмайд ма деген сияқты аралас болса болды арасында бір үлкені болсағждіі ә, сиыры болса немесе бұқасы болса демек беріле береді жасына қаралмайды екен ә, нысап мөлшерінде демек отыз ә, жңдеі сиырға толды ма ірі қараға онда бір жасқа толған екі жасқа қарай кетіп отқан жаңдегі не береді тайынша дейміз ба әлде ә, содан береді а, ал енді қырыққа толса қырыққа толса не береді екі жасқа толғанын береді үшке қарай кетіп отқан екі жасқа толғанын береді ал енді сол отыз қырықпен демек өзгеріп отыра береді екен сонда келесі нысап алпысқа дейін ешнәрсе бермейді қырықтан кейін берді алпысқа дейін ешнәрсе берді. алпысқа толған кезде екі бір жасқа толған жаңағыдай тайынша береді осылай отыз қырықтаө ауысып кете береді мысалы жүз бас несі бар ірі қарасы бар жүз бастан қырық ...тан біреу береді мысалы екі екі жасқа толған және бір жасқа толғаннан екеу береді отыз отыздан есептейміз сонда жүз болады осылай отыз пен арасында есептеліп кете береді отызға бір жасқа толғанын берсе қырыққа екі жасқа толған береді осылай сиырдың несі ә, жалғасады енді түйенің несі бар түйенің есебі қиындау енді ол арнайы мешітке барып ә, сұрап алады бірақ дегенмен мысалы бес түйеде бір қой береді он түйеде екі қой береді он бесте үш қой береді жиырмада төрт қой береді жиырма бесте бір жасқа толған жаңағыде ұрғашысын береді дейді осылай жаңғдеі нысап кете береді енді жылқының зекеті бар бізде жылқының зекетінде мына муфтияттың шығарған несінде мына ж жылқы ақшаға шағылады ақшаға шағылғанда сол нысаптың мөлшеріне жетіп жатса не істейді екі жарым процентін зекет қылып шығарады дейді яғни ә, сол жайылымда жүрген сосын төрт түлік малдың шарты жылдың көбінде жайылымда жүру керек алты айдан астам не істеу керек өзі жайылымда жүріп ә, ә, жаңа ә, шөп жеп жайылған мал болу керек немесе енді алты ай немесе алты айдан көп жем деп бақса онда зекет берілмейді екен сосын жылқы мінуге мінуге арналған болса ол не істелмейді зекет берілмейді ай жай жүрген жылқы болса көбейіп жүрген жай жылқы болса сол ақшасын шағып содан ә, екі жарым процентін зекет қылып шығарады екен негізі осы төрт түлік осы жаңағдегі сосын ешкіде сол қойдың есебінде болып кетеді ешкі де қойдың есебінде болып кетеді одан бөлек енді бізде егіннің ә, нысабы бар егінде ә, далада өсіп жатқан өзінен өсіп жатқан ә, шөптен қамыстан бермейді одан басқасының бәрінен жаңағ егілген нәрсенің бәрінен бізде деп азы көбі нысабы жоқ екен яғни бір белгілі тоннаға килограммға толса ғана береді деген шарт жоқ екен бәлкім жаңа аз алсаң да не істейсің бір қап алсаң да содан ұшыр бересің яғни оннан бірін бересің дейді ұшыр не қашан өзі суармалы желден. жерден, жерден не істесең егістік ексең ал енді мотормен суарсаң иә ақша төлеп суарсаң онда не болады жиырмадан бір болады дейді жиырмадан бір болады ұшырда жаңдегі шығын есепке алынбайды екен онда түсіну керек өткені, ә, шығынымыз бар деген сияқты сөздер айтылады шықын шығын есепке алынбайды өткені бұл жер алланың өсіріп отқаны болғандықтан ж ә, таза шыққаннан бірінші неңді бересің одан кейін шығыныңды дейді бәрекелді енді сол енді зекет кімдерге беріледі ең алдымен мысалы қандай ыы мысалы әлеуметтік топтарға беріледі мысалы зекеттің ә, кімге берілетіні өз тәубе сүресінің алпысыншы аятында айтылған ы ә, садақат» деп басталады лл фуқара. Фуқара кедейлер және міскіндер дейді кедей міскінді ә, біз ажыратып алуымыз керек міскін енді бізде түгі жоқ адам бірақ кедейге кім жатады мысалы кейде мына ханафи фи кітаптарында ә, тек қана жоғы жітік болу керек әлде жұмысы бар болса да бір табысы аз адамға бере аламыз ба дегенде мына жаңадегі асли қажетінен бөлек асли қажетінен бөлек мына жеті грамм дедік қой мына күмістің мөлшері қазіргі есеппен екі екен асли қажетінен бөлек заттай иә қолданыстан тыс тұрған заттай немесе ақшалай несі сол ақшасы 288 жүз жетпеген адам демек кедейдің қатарында болады екен ол зекет ала алады мысалы жұмысы болуы мүмкін үйі болуы мүмкін ең ала алатын мөлшерді айтамыз да одан төмені айтпаса да белгілі болады ала алатын мөлшері бүкін мүмкін бір адамның машинасы да болуы мүмкін бірақ таксовать етеді иә үйі де болуы мүмкін табысы аз иә сол табыса аз ыы мына керек емес заттары жоқ артық заты жоқ ақшалай да жаңді ақшасын есептегенде екі жүз жетпесе ол адам зекет ала алады екен енді ә, кедей міскін білеміз жетім жесір бар жоқ үйі жоқ күйі жоқ кісілер бар ә, сол ауырған иә басқа сол сол мұқтаждардың бәрі сол кедейге міскінге кіріп кетеді одан бөлек мәселе мына жаңдегі қарыз бар адамдар қарызға батқан жаңғдегі мүмкін та обороты да болуы мүмкін бірақ қарызы ыыы ә, бәрін қамтып кетеді көбейіп кеткен көбейіп Ә, табысынан немесе бәрінен үйінен де мысалы бағасынан да көбейіп кеткен қарызы бар адамдарға ә, ол жұмыс істеп жатса да біз айттық қой жұмыс істеп жатса да бірақ қарызы көп болғандықтан не алады адам зекет бере алады екен одан кейін ә, жолда қалған адам жолда қалған адам ә, мысалы ол бай болуы мүмкін бірақ өзінің байлығына жете алмай қалды ә, үйіне жете алмайлы дүниесінен айырылып қалды сол бөтен жерде солы ә, еліне барса ол байға айналады бірақ бұл жерде мысалы бөтен жерде ол не істеп тұр кедей болып тұр өзінің мал дүніе мүсәпір дейсіз ғой өзінің мал дүниесіне жете алмай қалған одан кейінгі мәселе фисабилла дейді алла жолында алла жолында дегенде енді ғалымдардың көп таласы бар Бізді бізде ханафи масхабында мынау әскерилерге беріледі дейді иә yeah. сосын қажылыққа бара алмай жатқан кедейлерге беріледі десе ә, және ғалымдарымыздың айтқан пәтуалары бар екен осы бертінді ол алла жолы тек қана екі нәрсемен шектелмейді ә, кез келген алла жолында деп есептелінетін медреселердің шәкірттері ол енді бір жағынан кедей де болуы мүмкін ә, содан кейін алла жолында жүрген адамдарға беріледі дейді ә, ол бір пәтуа айтылған нәрсе ә, осы сосын зекет жинаушыларға зекетті жәңде ел елді арлап, иә кісілерге жолығып зекеттерін ә, белгілі мысалы зекет қоры бар қазақстан мұсылмандар діни басқармасының зекет жинайтын несі бар жң мамандар бар солар жинаған кезде олардың сол іс әрекетіне несіне сай және, дейді, жұмысына сай айлық ретінде сол зекеттен алынады екен демек зекет алынатын орындар осы А, негізгі орын енді қара болсақ, жоқ жітік міскін кедейлер енді біз ә, қазақстан қазақстанның жағдайына келсек мысалы көп адамдар өзінің ыыы ә, жаңағы мал дүниесінен зекетті қайда берерін кімге берерін ә, ә, білмей жатады ғой енді ең алдымен болса, не, не істеу керек мысалы енді зекетті мысалы ең бірінші жақыннан берген бастау керек туысқа бер беруге болмайды екен деген бір нелер бар жансақ пікірлер бар беруге болмайтын адам өзінің тегі әкесі атасы жоғары тікелейтуыстар тікелей туыстар енді тегі ғана және әкесі атасы сосын баласы немересі өзінен тараған төмен қарай кететін баласы немересі сосын несі жұбайы осы үшеуіне ғана беруге болмайды қалған бауыры кедей болса иә жаңадегі нағашысы кедей болса немесе немере ағасы апайы ма солар кедей болып жатса оларға бере береді негізі солардан басталынады сондықтан зекетті енді өзі біліп жатса танып жатса біреулерді көрші қолаң бар туысы бар бірінші солардан береді жәңдегі зекет ала алатын мөлшерін білу керек яғни yani, ол ала ала ма ала алмай ма айттық бір артық тұрған заты немесе ақшалай ә, мал дүниесі екі жүз сексен сегіз жетпесе олар зекет ала алады мынау машинасы есепке алынбайды өйткені өзінің қажеті ғой ас қажеті үй есепке алынбайды оның ақшасын шағып отырмайды артық тұрған заты болуы мүмкін да мысалы екінші артық тұрған холодильник болуы мүмкін соның құны жаңдегі қолданбай жатқан ұлқұны қанша екі жүз сексен мың сексен жетсе онда зекет ала алмайды ол кісі әдетте енді ә, біздің халқымыз ә, көрермендеріміз жалпы елдегі ә, біраз ағайындар ә, зекетпен зекет пен садақаның бір ыы ә, шатастырып жатады енді осы зекет пен садақаның бір ең басты айырмашылығына тоқталып кетсеңіз енді зекет мысалы садақаны айтсақ мысалы пайғамбарымыз саам садақа берсеңдер өмір жастарың ұзарады деді иә жетпіс бәледен аманда боласын деді білеміз садақа бұл парыз емес сүннет амал істесең сауап істемесең саған еш ешбір мойныңа міндет болып тұрмаса күнә жоқ сөгіс жоқ ал енді сол садақаның өзі парыз болмаса да жетпіс бәледен адамды құтқарып тұрса ал енді парыз болған міндетті түрдегі зекет ол пайдасы орасан зор екені осыдан да айырмашылығын байқаймыз өйткені сүннетке қарағанда парыздың сауабы шексіз болады үлкен жаңа алланың сондай үлкен беретін сыйы болады ал енді бірақ үкімі жағынан келетін болсақ кейбіреулер ойлайды зекет пен садақаны шатастырып қаласам берем, қалаған мөлшерде берем, мысалы байлардың кейбір байлардың айтатын қаламасам бермеймін өзімдікі ғой дейді жоқ басында айтып өттік бұл үлкен қате нәрсе ә, байдың жаң нысап мөлшеріне жеткен байдың қырықтан бір мал дүниесі біреудің ақысы бермесе біреудің ақысын жеп жатыр кедейдің ақысын жеп жатыр елдің ақысын жеп жатыр сондықтан шатастырмау керек маған парыз емес деп жң өзіне бұрмалап алатындар бар иә мен өзім таптым деген сияқты өзім таптым дегенде ол түсіну керек ол жанын алла берді ақылын алла берді денсаулығын алла берді мүмкіндікті алла берді сол елде туылуын алда, алла берді бәрін жаңадегі себептердің бәрін алла берді сондай ақылы болмаса қайдан ақша табатын еді сәйкесік бермесе қайдан ақша табатын еді демек алла тағала сол мал дүниені берді ма соның ішінде кедейдің ақысы бар екенін ескертті ол біріншіден мұсылман бай болған мұсылман болса мойындау керек парыз екендігін және шығару керек сондықтан зекет пен садақаның айырмашылығы жер көктей зекет парыз оның мойындау керек орындау керек ал садақа өзім білемн десе болады жарасады садақа жаңағдегі бәледен құтылғысы келсе береді жақсы өзіне ал бермеймін десе өзі біледі оған сөгіс жоқ енді мына зекет берудің қоғамға мысалы мемлекетке пайдасы қандай мысалы бір кішігірім мысал айтайын осы пайдасы жөнінде мына жаңад бір ұстазымыз айтып еді ауылда өзі кішігірім ауыл қанша бір елу үй бар 500 үй деді ғой 500 үй бар ауыл мен есептедім дейді енді ауылы білемін ғой дейді да сол ауылдың байлары зекетін 5 жыл беретін болса ауылда кедей қалмайды екен дейді кедей кепшіктің көбісі ауылда қазір білеміз бес жылда кедей қалмайды екен сондықтан мына зекет демекші мына батыс елдерінің дамуының себебін қарайтын болсақ тарихын байлар не істеді елдің дамуына инвестиция салды мектепке жаңағдеі оқу орындарына сондай зауыттарға инвестиция салды бұл да осы инвестицияның ә, көкөсі, көкесі дейміз ғой былайша айтқанда көкесі осы зекет болып табылады дамып мына батыс осы зекеттің системасымен байып кетті негізі түсінетін адам болса соны байқайды ал енді біз неге Даммай отырмық өткен зекет жоқ құдай сақтасын мына пайғамбарымыз хадисі бар Қай бір өңірде ә, зекет берілмесе ол жерде тек қана сол өңір емес сол қасындағы өңірлерге де құрғақшылық болады таршылық болады дейді көріп жатыр жаңадегі осы соңғы екі жылда иә қуаңшылық болып иә құрғақшылық болып жаңағ малдар қырылып неге олсыз зекет берілмегендіктен сондықтан зекеттің берілмеуі елге орасан зиян өзіне ғана емес жанындағы кісілерге де зиян болады сондықтан адамдар зекетін бермей жатқан адамды үгіттеу керек ей бер деп өйткені зияның бізге тиіп де кетеді деп жаңд ескерту керек ал енді зекет берілді ма сол елдің байлары зекетін берсе ол үйде кедей қалмайды екен зекет бермеудің енді негізгі себептерінің бірі енді ол жаңағы мал дүнием мал мүлкім азайып қалады кеміп қалады деген бір сол бір ә, неден болады ғой бір қауіптен қауіп ойлаудан болады ғой енді пайғамбарымыз айтады садақадан мал азаймайды дейді ойламаңдар мал азайды деп садақаның өзі парыз болмаған сүннет болған садақаның өзінде мал дүние азаймайды ал зекетші ал зекетін парызын орындаса алла тағала жеті жүз еседен ары қарай сансыз есеге көбейте береді табысы адал болса берекетін бере береді берекетін бере береді өйткені малды өсіретін иә егіз туғызатын немесе туғызбайтын шөп шығаратын бұның бәрі алла жұмысыңды жүргізетін сенің жаңағыдай саудаң болсын басқа болсын бәрін сәйкестендіретін алла демек сен зекетіңді беру арқылы себебін жасадың нәтижесін кімге тапсырдың аллаға тапсырдың біз көп халықты білеміз көп байларды білеміз зекетінен беріп жаңдегі ә, байып жатқан біз сұрап жатамыз алладан Аллада, алла тағала не берсең де қайырмен бер дейміз оа осы қайыр сөзінің зекетке қандай қатысы бар мысалы мына қайыр демекші ә, сол мал дүниең саған дүние ақыретте пайда келтіру ғой сені адастырмай сен жаңағы пәлеге жолықтырмай иә халықтың қарғысына жолықтырмай жүрегің тыныш болып өмір сүруі ол тікелей зекетке қатысты бар нәрсе айттық қой мына жңд көп байлар ә, тыныштықтан айырылған ұйқыдан айырылған жәңдегі жай жүре алмайды соның бәрі неге өйткені зекет жоқ ал енді зекет болса малың қайырлыға айналады қайырлы дегені сен парызыңды да орында жатсың иә yeah? ыыы мысалы кейбір адамдар бар мысалы айттық қой намаз оқымаса да ол зекет парыз ораза ұстамаса да зекет парыз мұсылмансың ба зекетің парыз сол зекет сол жаңд қайырынан берекетін көреді ғой көзімен көргеннен кейін сол дінге қызығып бастайды і намазға жығылуына себепкер болады халықтың алғысын алады халықтың батасын алады иә батамен ел көгереді дейді иә жаңбырмен жер көгерсе батамен ел көгереді көгере береді көгере береді міне жәңдегі нағыз өніп өсудің қайырлының қайырлы болудың белгісі мына осы зекетте болады өйткені ііі ә, мына қайырсыз байлық адамды тозаққа апарады құдай сақтасын біреудің ақысын жеуге апарады тойымсыздыққа апарады құдайдан қорықпауға апарады жүрегі қатайғаннан кейін ал зекетті беріп отырды ма кедей кемшіктің жағдайын біледі жүрегі елжіреп адам адамгершіліктен айырылмайды иә қайырлы бай болады да сосын не істейді ыыы халқына да өзіне де пайдалы болады бәрекелді ереке ендіыы ә, біздің бағдарламамыз да өзінің мәресіне жеткен екен уақыты енді бүгінгі әңгімеміз үшін сізге алла разы болсын дейміз бүгінгі әңгімеміз көрермендеріміз үшін өте бір ғибратты пайдалы әңгіме болды деп ойлаймыз Ө, сізге ісіңізге алла береке берсін әмин бірге болсын құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті бүгін студиямызда қонақта болған Ислам танушы елібек тасболатұлы алла тағала баршамызға өзінің зекет беруші құлдарынан болуды нәсіп етсін келесі жұмада жүздескенше ағайын